Шашы ұзын, әйел кеп барады. Артынан жүре бергенімде ол суға ғайып болып кетеді. Кейін оның түстегенін біліп шылап қаламын. Білесің бе, мама? Кеше мені тәрбие шапай ұрды. Шошық, еш нәрсе білдіргенім жоқ. Сен жай ғана терезе алдында тұрған құлатып алдым. Күнделікті сені күтіп отырғаным. Қақпадан жүзі жылы әйел кіріп келді. Оны өзімнің мамам екен деп, сен екен деп айқайлай бергенімде, мама, мама, мен мұндамын мама дей бергенімде, терезе алдындағы гүлшерге құлап кетті. Мен оны тәрбие шапай көріп қоймасыншы деп тез тез жинай бастағанымда, тәрбие шапай келді де ұра жөнелді. Тәрбие шапай кешіріңізші, енді қайталанбайды, енді қайталамаймын дегеніме қарамастан ұра берді, ұра берді. Сол апайсыз ханым, мына жерім, мына жерім қатты көгеріп ауырып барады, мама. Мама, мен мына шетімдерімнен жалғып кеттім, мама. Мына жерден шапшырадым, мені алып кетші, мама. Білесің бе, мама, сол апайдың маған не дегені? Ей жетімек, сен өз атаңа керек болмағанда маған қайдан ғана керексің деді. Сол сүрегі сөздері жүрегіме қатты батты. Мама, өтінем, мені мына балалар үйінен құтқаршы. Адам емес, хайуан да өз баласын қорғаштай берер емес пе, мама? Сен хайуан емес адамсың ғой, мама. Сен менің мамамсың ғой, мама. Уа, тәңірім, кішкене ғана жүрегіме жылулық сыйлай. Кішкене ғана жүрегіме сенен жалынып сұраймын. Менің анама титтей болса да мейірім шуағын төкші. Сөйтсінсе ол мені осы жерден құтқарсыншы.